Павлодарлық тұрғындар қоғамдық көліктердің кестеге сай жүрмейтіндіктерін айтып шағымдануда. Сөздерінше 20 минут интервалмен жүретін автобустар қазір 40 минут қашықтықпен қатынайтын болыпты. Бұл қаламаңында орналасқан елді мекендерге жүретін көліктердің кестесі. Осыған байланысты біз кішігірім зерттеу жүргізіп көрдік. Бірге көрейік. Павлодар тұрғындары қоғамдық көліктерге дәл осылай мінеді. Себебі жүргізушілердің жұмыстан көптеп шығуына байланысты автобустарда орын тапшы. Мәселен, облыс орталығы мен Павлодарская ауылы ортасында қатынайтын автобустардың интервалы 30-40 минутқа ұзарып кетіпті. Тұрғындар таңертең және кешкілік уақытта күннің суықтығына қарамастан бүрсеңдеп аялдамада тұруға мәжбүр. Таңертең де кешкілік те солай. Мен автобус жоқ дейме, водительдер жоқ дейме. Жөнді жүрмейді өздері. В это время особенно очень плохо ходит. Невозможно уехать. По часу даже люди ждут автобуса. Ой, адамы. Білмеймін. Неше минут күтіп отырсыз қазір? Біреу өтіп кетті, мен опоздал. Негізі нөмірі 44-ші маршрут 30 минут сайын жүру керек, бірақ біздің аялдамада тұрғанымызға 20 минуттан асты. Аталмыш маршрут әлі келген жоқ. Мамандар мұны дизель отынының қымбаттауымен, сонымен қатар жүргізушілердің көптеп жұмыстан шығуымен байланыстырып отыр. Ал Ленин кентіне қатынайтын көліктердің жүру кестесінде де өзгерістер бар. Бұл бағыттағы қоғамдық көліктер 20 минут интервалмен жүреді, бірақ қандай да бір оқыс жағдай орын алса, міндетті түрде рейс кешігеді, дейді мамандар. Межпиковое время, интервал движения. Кешкі қарбалас кезінде 30-35 минутқа кешігеді. Әрине автобустар сынып қалған кезде де интервал ұзарады. Қазіргі таңда жүргізушілердің жетіспеушілігінен желіде 4 автобус қана жүр. Жоспар бойынша 6 болу керек. Сонымен қатар дизельдік отының қымбаттағаны да әсер етуде. Так и удорожанием дизельного топлива до 300. Елде карантин енгізілгелі бері аталмыш автобус паркінен 60-тан астам жүргізуші жұмыстан шыққан. Соның салдарынан қала көшелеріндегі жолаушылар тасымалының кестесі өзгеріске ұшырап отыр. Мамандар алдағы уақытта мәселенің шешілу жолын қарастырамыз, дейді. Бұдан бөлек такси бағасы да қалтаны қағып тұр. Егер асығыс болсаңыз, қызметтің бұл түріне кем дегенде 700-800 теңгеңізді құртасыз. Бұл әлбетте сұйық отынның құнымен тікелей байланысты. Зұлқарнай Ермұратұлы, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.